Қайырлы күн, ағайын, эфирде көзқарас бағдарламасы және мен Ерагилеки. Музыка халықтың жаны. Бұрынғылар әуеніне қарап халқын таныған. Ән күйі салмақты халықтың ауызбірлігі мықты болады деп білген. Хабарымызды қоссан, бүгінгі ұрпақтың болмысы қазіргі қазақ музыкасына арнаймыз. Қонағымыз Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері, композитор Кеңес Дүйсекеев. Қош келдіңіз, Кеңес. Қал жағдайыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Мына біріншіден немереңізбен құттықтаймын мен сізді мінекей. Ана жыл бір кездесуіміз керек еді, сіз келмей қалдыңыз. Иә, иә. Сонда мен сезгенмін осы немересіне байланысты келмей қалған шығар деп. Ал енді мынау құрметті көрген біз тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса қойыңызға бас сұрақтарыңызды. Мен бірінші сұрағым. Біздің бүгінгі қазақ музыка өнерінің даму бағытына көңіліңіз тола ма? Өте қиын сұрақ екен, шын айтқанда. Енді бір жағынан көңіл толады, бір жағынан толмайды. Енді түгел қанағат болу өте қиын адам баласына тірі жан болғаннан кейін. Толмайтын себебі, шын айтқанда кейінгі кезде мына ән жанры жағынан, эстрада жанры жағынан бізде эфирде, радиода болсын, телевидениеде болсын, шынына келгенде жеңілтікті әндер көбейіп кетті. Біріншіден, екіншіден не екенін білмеймін, қазіргі жастардың жағдайы қалай екенін бір құдай білсін. Соған байланысты болу керек ау деймін. Көбінесе махаббат туралы жылайтын әндер көбейіп кетті. Жылайтын әндер жаңа кәдімгі сондай трагедия, кәдімгі махаббаттың бәрі. Менің түсінігім бойынша махаббат деген өте үлкен қуаныш болу керек. Мысалы менің өзім творчествомда ол жылаусықтайтын махаббат туралы ән жоқ деп ойлаймын өзім. Халық қалай ойлайтынын енді халықтың өзі біледі ғой, өзі шешеді ғой. Бірақ мен творчествомда адамға махаббат деген өте үлкен қуаныш беру керек адамға. Мен сіздің біраз деректеріңіз туралы біраз шығармаларыңызды қарап оқып шықтым. Мен бір таң қалғандырғаны музыкалық сіз арнайы мектепте оқыған жоқсыз, солай ғой? Иә, солай. Ағаңыз қолыңыздан ұстап Ахмет Жұбановты алдына алып барыпты. Алтын медальмен мектепті бітіріп жатырсыз. Иә. Ал осындай музыкаға деген кім сізді итермеледі осыған? Енді оны шынына келгенде тіптен ертерек баратын болсақ, кішкентай кезімде біз енді мен Қызылорда өңірінде өмірге келген адаммын. Онда жыр, қиса деген, терме деген сондай халық музыкасы бар. Сол кішкентай кезімде ауылға жырау келсе, жаңағы әкем алдына отырғызып алып мені тыңдатады екен. Және апам айтатын сөзі түнімен шаршамай, жаңағы ұйықтап қалмай, жаңа жырауды тыңдайды екен. Сондықтан сол кішкентайымнан құлағыма құйылған соның бәрі. Сосын жырау кеткеннен кейін әкем қамшысын алып сабалай береді екен. Енді сол жаңа өнерге құштарлық деген шығар, енді музыкаға құштарлық шығар енді. Содан әкем бір домбыра жасап беріпті, кішкентай жасап берген ғой енді. Оны бір келген қонақ байқамай аяғымен басып кетіп сындырып кеткен. Мен жаман қатты жылаппын жаңа домбырамды сындырып кетті деп. Сол енді сезімдер қалған шығар деп ойлаймын енді. Бұның бәрі табиғаттың беретін дүниесі ғой енді шын айтқанда. Сондықтан сосын жай мектепке бардық. Сол мектепте баяғы кезде сол Хрущев бабамыздың кезінде 11 класс бітірдік. 18 жасымда сол бітірердің алдында сол Ахмет Жұбановқа ертіп барған ағам. Себебі мектепте сол 8-ші класстан бастап домбыра үйірмесіне қатысып, жаңа слухпен ғой бәрі, ноты білмейміз. Домбыра үйреніп, содан бір екі күй шығарып, бір екі ән шығарып сол Ахмет Жұбановтың алдына ағам ертіп барған. Үлкен ағамыз болды, Рахаддин деген, ол кісі сол әкеміздің орнында болған кісі. Әкем ерте кетті, мен 5 жасымда қалдым әкемнен. Ол кісі тыңдап, мені шығарып жіберіп, сосын айтыпты, баланың қабілеті бар екен, бұл композитор болады екен деп. Композитор? Иә. Турасын айтыпты. Мектеп бітіріп жатыр екен,
консерваторияда екі дайындық курсы бар, екі жылдық, сосын 5 жыл, 7 жылда бітіріп шығады депті. Бірақ менің ақылымды тыңдасаңыздар, музыкалық училищеден бастасын, білімі тереңдеу болады депті. Сол кісінің ақылымен медальді сырып қойып, мектеп бітіргеннен кейін музыкалық училищенің дайындық курсына түстік. Сол 18 жасымда до мен рені таныған қазақтың біреуімін. Баяғыда Әбілхат Есбаев ағам, мен телевидениеде музыканы біраз жыл басқардым. 32 жасымда бас редактор болдым. Сонда келіп мені құттықтап отырып айтқан сөзі: «Кеңес ау, жаным ау, мына кейін кезде мен композитормын деген домен ренің арасында таксимен барып келетін адамдар көбейіп кетті ғой» деп айтатын. Және де далаға шығып таяқ лақтырсаң, мен композитормын дегенге тиеді деп айтатын. Сөйтіп айтқан ол кісі. Шынына келгенде солай шығар енді. Ол кезде ондай көп емес еді, қазір әсіресе мен композитор деген дүние көбейіп кетті. Енді шынында да 5 жыл училищеде оқыдыңыз. 5 жыл консерваторияда оқыдыңыз. Ал композитор болу оңай емес шығар, бірақ бұған талант керек пе, әлде еңбек керек пе? Енді талант та керек, еңбек те керек. Өзіңізге қандай талаптар қойдыңыз? Мысалы, орыстың ұлы композитор Петр Ильич Чайковскийдің айтты, сол кісіге сұрақ қойыпты. Ұлы деген кім деген ғой. Сөйтсе, ол кісі айтыпты, 1% талант, 99% еңбек депті. Сол сияқты еңбексіз ешнәрсе шықпайды. Қанша таланттар осы біздің қазақтың кең даласында, Құдайға шүкір, талант жетеді ғой. Қанша таланттар сол бағы ашылмай қалғандар, еңбек етпегеннің арқасында деп ойлаймын. Және ең бастысы, композитор деген ол менің түсінігім бойынша жан жақты адам болу керек, өте білімді адам болу керек, дүниежүзілік әдебиетті жақсы білу керек, поэзияны жақсы білу керек, басқа да өте оқымысты білген білгіш адам болу керек та, оқыған тоқығаны көп болу керек. Себебі бірне шығару үшін ол жай шыға салатын дүние емес, адам оймен келетін дүние оның бәрі. Идея келеді, ең әуелі ой келеді, соның арқасында шығарма шығарасың, сосын өзі түртпелейді. Сондай дүние композитор деген ол күнімен түнімен еңбек жасайтын нағыз еңбекқор адамның біреуі деп ойлаймын. Енді тәлім тәрбие алған, жаңа айтып бастап айтып кеттім, Ахмет Жұбанов, Нұрғиса Тілендиев. Иә, ол кісі Нұрекеңнің, Нұрғиса ағамыздың да үйіне барып, жаңа Ахмет ахаңнан кейін, бабамыздан кейін сол кісінің үйіне барып, ол кісіге де көрінгем. Күйлерімді ойнап, ол бала талантты екенсің, оқы деді ғой маған. Ол кісінің де ақ батасын алғанбыз. Шәмші қалдаяқпен кездесуіңіз қалай болды? Енді Шәмші ағамызды көрдік. Шынына келгенде мен телевидениеде бас редактор болып жүрген кезде 80-ші жылы, 79-ші жылы бардым жылдың басында. Сол 80-ші жылдың басында болу керек. Шәкеңнің сол 80-ші жылы Шәмші ағамыздың бірінші авторлық кешін өткіздік. Ол кісінің өзін шақырып алып, жалынғандай қылып, жаңағы ол кісінің тілегінің бәрін орындап, оперный, ол кезде мына республика сарайы жоқ Алматыда, оперный театр ең үлкен зал. Оперный театрдың залында ол кісінің бір сұрағаны тек Қадыр Мырзалиев жүргізсінші деді. Сосын Қадекеңмен келісіп, екеуінің әзілдері бәрі әдемі болып түсті. 3,5 сағаттай қылып түсірдік. Сосын 2 сағаттан аса қылып эфирге бердік, монтаж жасап. Хор капелласы қатысты, Құрманғаз оркестрі қатысты, енді үлкен халық әртістері айтты. Сонда үлкен кеші өткен. Бірінші кеші. Ол Бармағазы архивте ол? Архивте болмай, оның архивтегі болғанын көрдім. Оның бәрін біз шынына келгенде кезінде Алтын қорға тапсырып қойғанбыз. Қазір не бар, не жоқ екенін хабарым жоқ. Ол Қазақ жалғыз телевидение, Қазақ телевидениесі боласың ол кезде. Сонда түсірілген дүние ғой, сондағы архив. Ал өзіңіздің шәкірттеріңіз жайында не айтасыз? Бар ма? Шәкірт болғанда енді мен осы 2 жыл болды, 2 жыл болып қалды Астанаға көшіп келгеніме. Осы мына Ұлттық өнер университетінің ректоры, Қазақтың аяулы қыздарының біреуі Айман Мұсақожаева шақырып, біраз жыл
Bizimden kalma oğandan geyin kelip edim. Sol yerde endi bir... Onda bir aytkanınız var. Ya. Kırttı mağam ısındağınca men. Ol endi adamın özünün tabiqatına baylanıstı o garı, minezge baylanıstı. Sodan so keldim endi kazır Kudayga şükür so şakırtı dayında batırmız. Oğan deyin men sabah bermegem. Bırak sabah vermesem de men bunun alında Kazak Konsert Birleştiğinde körköm jetekşi istedim. Sonda talay jas kompozitorlar atı çıkkandar da var, onun içinde kelip, menimen akıldasatın, jumsıqa kelip, şarmaların körsetip, biletin akılımızda ayamay, süytip, tirşilik jasağan biz. Oların içinde, misalı, menin keyingi urpaqtın talantlıları, Kuat Şildebayev, Artık Toksanbayev deyen kompozitorlar var. Tağda kimdir bugün köz türlerinin içinde? Bugün köz türlerinin içinde endi aksakallarımız, endi özümde aksakal bolup kalganımı sezip jürüm keyin kezde. Şınına kelgende endi jaña ülkenimiz var, Bazarbay Жуманиязов, Дүнгенбай Ботпаев деген аксакалымыз бар. Сол кишилерден кейин енді біз келе жатырмыз енді. Бірте-бірте композиторлар кетіп жатыр. Құдайға керек адамдар шығар деп ойлаймын. Bizde indi gerek bok olarmız birazdan geyin. Daha kalasak. Onda olsa kelmesin o Astana onda. Kim bile dendi ol. Bir kudaydım jumis tek. Al indi mi tağı da bir ıngay sırak koyu deyip oturum sizge men. Plagiat. Sizden ırlangan ender köp de bestiyemiz. Al bugün de son nege tül dil demeyiz. Nege de olamayız. Сот бар ғой деген мен плагиат деген дүние енді баяғыдан келе жатқан дүние ғой ол шынына келгенде ғасырлар бойы келе жатқан аурудың біреуі ол аурудың біреуі жаман аурудың біреуі шын айтқанда ұялмай не қылмай ұрлайды кәдімгі енді өз басыма келетін болсақ енді шамасы келгенше менен де ұрлайды біраз ұрлап жүр енді шын айтқанда 200 әннің 200 Sen attı koydun mu? Bilmiyorum ben şimdi özümün kança... 200 enin aptırsız. Kança en yazganımdı ben ömürde sanamağın adam. Ben okudum. Çok sanamağın adam, yani sanağın cük kurum. Mağın en bas sapası gerek. Sapası gerek. Sapası gerek. San emes onun sapası bulğanı dursu koy. Sonduktan ırlaydı. Bırak en dışına ilgende o yerde münav menin münanda enimde ırlat deyip ben aykayşu şağırsam Ол шынына келгенде түкке тұрмайтын адамның мен деңгейін көтеріп жіберем бе деген ойым бар. Сол себептен Сіз кеңсіз ғой. Сағатыңыз. Құдайға шүкір, Құдай беріп отыр, әрі қарай бұл тоқтамайтын дүние менің творчествомда. Сондықтан адам іштарлық қылмау керек деп ойлаймын ондайды. Ол болған дүние болар. Ол үшін айқай шулап, жаңағы нервіңді жұқартудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сосын мен тағы да бір нәрсеге таң қалдым. Неге сіз Bir akının gana köbünde şömşpe sarip bir jumıştayız. Sebebi ne de? Sebebi en basında endi bastağan kezde Kazak'tın belgülü atışkan akındarga bardım. Enim jazıp, menin turistim bir erekşilikleri, men en öyle enim jazam, 99'da 9% enim jazam, sosun akındar jumıştaydı. Соны апарып, о, әнің жақсы екен бала деп, жаңа ертең кел деп жібереді. Сосын жаңа рыба дейді, рыбасын беріп жіберем, айтып кетем сол жерде. Буындарын жаңа, қанша буын болу керек әр жолда. Ертеңіне барсам, мен көңілімнен шықпаған дүние. Ол енді кәдімгі белгілі нағыз қазақтың беткісі ақындары. Оларға мен не деп айта аламын? Аға, мына жеріңіз дұрыс емес десем, сен кімсің, ол кісі кім? Әңгіме сонда, мен кіммін, ол кісілер кім? Әңгіме сонда болып тұрсыз, үндемей кетіп қаламын. Солай талай әндер сол бойынша кетті ғой енді кезінде. Содан кейін 75-ші жылы композитор одағында жас ақындар мен жас композитордың кездесуі болды. Сонда Шөмішбай Сариевпен таныстық. Енді бір жағынан замандасың болғанда дұрыс. Сосын және ол менің айтқан ойыма, менің айтқан идеямның бәріне келісіп, соған байланысты өлеңдер жазды. Сол себептен біраз жыл бірге істедік. Сол кейін басқа ақындармен де жұмыс істедік.
Жарасхан Абдырашев марқұм болып кеткен, Серік Тұрғынбеков, Исраиль Сапарбай, Ибрагим Исаев, сол біраз ақындармен жұмыс істеп жүрмін, Абдырахман Асылбеков. Как раз Абдырахман ағамыз мен мектепте оқығанда әдебиеттен сабақ берген бізге. Сол кісімен кейін кезде бір екі шан жазылды. Сондықтан бұл ақын таңдаған емес, кім шыдайды мысалы менің ойымды жеткізуге. Оның ішінде бір жазып бергенге тоқтамаймын мен, себебі Құдайға шүкір әдебиеттен хабарым бар адаммын. Сондықтан бірнеше вариант жазады. Көңілімнен шыққан кезде ғана бірақ тоқтаймыз. Мынау дұрыс екен. Себебі ән болғаннан кейін музыкасы әннің бір қанат болса, өлеңі екінші қанат болу керек. Екі қанат тең болмаса құс ұша алмайды ғой. Сонда ғана ән самғау керек деп ойлаймын. Мен тағы да бір сізге ой тастайын. Мына елбасы кеден одағы деп бірыңғай экономикалық одақ құрамыз деген ой пікір тастап жүр. Мынау композиторлар осы одаққа кіреді болашақ. Беларусь, Ресей, Қазақстан, анау Прибалтық елдері жиі-жиі көрінеді. Ал осы соларға осындай елбасының саясатын жүргізген саясатын пайдаланып, неге біздің қазақстандық композиторлар, әртістеріміз неге қосылмайды? Москвадан біз көрмейміз сіздерді. Жоқ, ол енді қазір енді бәрі әрқайсысы егемен мемлекет болып кетті ғой енді. Біріншіден, екіншіден баяғы ССР-дің кезінде ССР композитор одағының мүшесі болдық кезінде, соған қабылдандық. Сонда съез болғанда Москвада алғы бізді ең жақсы ССР-дің ең жақсы коллективтері біздің шығармаларды орындаған. Мысалы, симфониялық оркестрлер орындаған. Басқа эстрада әншілері. Енді ол, мысалы, орыстың әншілері айту үшін орыс тілінде жазу керек. Біздің қазақ тілінде жазылған әндерді олар айтуы екіталай. Әңгіме сонда болып тұр, соған тіреледі. Сол себептен біз енді өзіміздің әншілерімізді алып барып, сол орындалатын Москвада. Москвада, басқа мемлекеттерде, шынына келгенде менің шығармаларым бүкіл Европада, бүкіл дүние жүзінде шетелдерде орындалған. Орындалып та жүр қазір, Құдайға шүкір. Сондықтан ол жағынан менде кемшілік жоқ. Менің түсінуім бойынша оның бәрі шығарманың деңгейіне байланысты болу керек деп ойлаймын. Әсіресе ол жазылған шығармада қазақтың есі шығып тұру керек. Сол қазіргі заманның композиторлық техникасының жетістіктерінің бәрін пайдалана білу керек. Сонда ғана ол дүние жүзінде орындалады деп ойлаймын. Кеңес, осы жақын арада біз мына жас қанат байқауында болдық. Көңілісі толған азаматтар бар ма ішінде орындалған? Маған мен айтайыншы сізге, шын айтам, былтырғы бала маған ұнады. Былтырғы бала енді Дінмұхаммед Құдайбергенов қой дейді ме? Иә, иә. Ерекше ғой дейді ме бала? Ол бала ерекше. Былтыр енді шынына келгенде бәрімізді таң қалдырған сол бала болды. Өзі 17 жаста болатын былтыр. Бүгін 18-ге толған шығар енді. Сол енді Құдай берем десе бере салады ғой. Сол Құдай берген адамның біреуі құдіреті бар. Құдай құдірет берген дейді қазақ ондайды. Ол және тек қана жаңағы дауыс беріп қойса, адамға бас бермесе тағы дұрыс болмайды. Ол жігітте басы да бар, жүрегі де бар, дауысы да бар, бәрі бар. Сол себептен сізді биыл тағы қонақ болып айтқан кезде таңғалдырған ғой. Былтыр бізді шалқамыздан түсірген шайтқанда, қазақша айтқанда таңғалдырған бізді. Бұл енді ондай деңгей жоқ енді. Бірақ енді талантты балалар бар. Жұмыс істейтін нағыз кәдімгідей көңіл бөліп таланты бар деп уақыт бөлетін, олармен жұмыс істейтін балалар бар, шын айтқанда. Кеңес, мынау Астана күні қандай өзің бір шығармашылық кеш өткізіп жатқан сияқтысың? Соған байланысты қандай кімдер болады? Шынына келгенде мен ол авторлық кеш өткізем деген ойымда да болмаған. Себебі мен авторлық кештің бәрін мысалы баяғы 50 жылдығымда бір өткіздім, 60 жылдығымда екі өткіздім. Енді 70-ке толғанда бір өткіземін ғой деп күтіп жүрген адамның біреуімін. Бірақ енді осылай реті келіп тұр. Реті келген себебі мен енді Астанаға келгеннен кейін бір айдан кейін сол мәдениет бөлімі шақырып алып
Кеңес аға сіздің авторға кешіңізді өткізсек деп. Сол екі жыл болды енді. Күз өткіземіз, көктемде өткіземіз, күз өткіземіз, көктемде өткіземіз деп сол екі жыл болды. Жылжып-жылжып келіп осы Астананың 15 жылдығына сәйкес келіп тұр. Оны енді мен апрельдің екінші жартысы майдың басында өткіземін бе деп, бірінші жартысында өткіземін бе деп пландап қойғам енді. Сөйтіп айтқам, сөйтсе сол программаны әкімнің алдына барған ғой. İmanqali Tasmağanbetovтың алдына барған екен, ол кісі бұл жақсы концерт болу керек деп сол Астана күндеріне, сол Астананың күндері тойлайтын күндерге қойып қойыпты. Мына 28 июньнен 6 июльге дейін 6 июльді қоса Астана күндері өтеді екен, сол 2 июльге қойып қойыпты. Сол себептен осындай болайын деп жатыр. Оның бір ерекшелігі енді менің түсінігім бойынша, мысалы кейбір жігіттер көбісі жылда бір әйтеуір авторлық кешін өткізіп атады. Оның бәрі жаңағы пұлдың әңгімесі деп ойлаймын мен. Пұл табам ба деген арманмен жасалатын дүние шығар деп ойлаймын. Егерде мен өзімнің қағидам бар, егерде бір жаңалық болмаса, жаңалық жасамасаң авторлық кеш өткізген дұрыс емес деген түсінігім бар мен. Сондықтан осы 15 жылдыққа байланысты, Астананың 15 жылдығына байланысты концертте жаңалық болайын деп жатыр. Ең басы қалалық симфониялық оркестр Астанаға арналған Астана симфониямды орындайды. Астана атты симфониям орындалады, сонымен ашылады концерт. Содан кейін өзімнің бабама арналған Жалаңтөс батыр деген симфониялық көрініс орындалады. Содан кейін ылғи әншілер кетеді жаңағы. Роза Рымбаевадан бастап Қазақстанның жұлдыздары дейді, қазір жұлдыз деген сөз көбейіп кетті ғой енді. Халық әртістері, халықтың жүрегінен орын тапқан әртістердің бәрі, әншілердің бәрі осыған қатысайын деп отыр. Көбісі сол Алматыдан шақырылып жатыр. Және бұл жерде бір ерекшелік, сол концерттің аяғын Астанаға арналған жаңа ән, Алтын бесік Астана деген әнмен бітіреміз. Оны Роза Рымбаева бастап айтады, сосын халықаралық конкурстарының лауреаты болған мектеп жасындағы балалар сол кісіге қосылып Алтын бесік Астана деген әнмен бітіреміз. Және бұл концертке сол жаңағы тағы бір ерекшелігі аты шыққан әншілерменен сол мектепте оқып жүрген халықаралық конкурстардың лауреат балалары қосылып, мысалы екеуі қосылып, әнші мен жаңағы бала екеуі қосылып бұрынғы шыққан әндерді айтады. Бұл енді әдейі жасалып отқан дүние. Мен оны әдейі олар шақырып алып сендер осыны жасаңдар деп атқан жоқпын. Өздері істеп жүрген тіршілік екен. Бұл енді жаңағы әр ұрпақтың арасындағы байланыс ретінде жасалып отқан дүние. Менімше ол да бір жаңалық деп ойлаймын өзімнің ойымша. Сосын жаңағы айтып отырмын, халықаралық конкурстардың лауреаттары тағы бір жаңа әнді айтады. Нұртұлға деген біздің елбасымызға арналған жаңа ән, ол да бірінші рет орындалады. Тағы 5-6 жаңа әндер бар орындалатын. Сол жаңа шығармалар болмаса, мен шынына келгенде авторлық кешті өткізбес едім. Оның шынына келгенде жаңалық болмаса, оның бұрынғыны қайталаудың қажеті жоқ деп санаймын. Өзім қағидам сондай, өзімнің табиғатым сондай. Рахмет сізге. Бүгін Көзқарастың қонағы болған Қазақстан еңбек сіңірген өнер қайраткері, композитор Кеңес Дүйсекеев. Келесі жүздескенше аман сау болар. А сізге творчествық рахмет. Табыс тілеймін.